Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Эфирде «Болашаққа бағдар» хабары. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру атты мақаласы қоғамда қызу талқыланып жатқаны белгілі. Ал сакралды Қазақстан идеясы осы мақаланың негізгі тіректерінің бірі. Киелі жерлердің тарихы мен рухани мұрасы арқылы ұлтты ұйыстыру көзделген. Бүгін біз осы мәселе төңірегінде ой қозғамақ ниеттеміз. Алдымен бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Берік Әбдіғали, қасиетті Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының жетекшісі, антрополог, ғалым, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, тарих ғылымдарының докторы Оразақ Смағұл ағамыз. Жамбыл Омарұлы Артықбаев, тарих ғылымдарының докторы, Лев Гумилев атындағы ұлттық университеттің профессоры. Олжас Беркінбай, National Digital History интернет порталының жетекшісі. Сондай-ақ бізбен тікелей байланыста Алматы қаласынан қосылып хабарымызға қатысатын қонағымыз бар. География институтының бөлім басшысы Камшат Егембердиева. Хабарымыздың басында бәріңізге бірдей ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Қазақстандағы киелі, қастерлі жерлердің келешек ұлттың біртұтастығы мен ұлттық сипатын сақтаудағы рөлі қандай? Осы орайда қасиетті Қазақстан жобасының жеке сіз үшін маңызы неде? Енді арамыздағы үлкеніміз Оразақ аға, сіз өзіңізден бастасақ. Қазақ халқының киелігі, оның құндылығы, өзінің жері мен еліндегі ерекшелігі, бұл күнде егемендік дәуірде осындай қолға алынып атқаны, жастардың, бүгінгі тұрғындардың есіне салынып жатқаны, өткендегі қандай құдіретті, қадірлі, киелі орындары болды деп. Өйткені қазақ халқының антропологиялық тұрғыдан қарағанда өз елі мен өз жерінде тұрып атқан бір табиғи, тарихи ерекшелігі 40 ғасырдан артық өмір сүріп жатыр. Сол 40 ғасырдың ішінде туған халқымыздың, қазақ халқының қаншама жетістіктері болды, қаншама өзінің қуаныш, егемендік сәйкес күндері, тарихи дәуірлері болды. Міне солардың бәрі соңғы 3 ғасыр бойы әбден езіліп, мына биологияда бар популяциялық естілік деп памяттейді. Бұл халқымыздың еңбектеген баласынан бастап еңкейген қартына шейін еліміз бен жеріміздің ерекшелігін, қымбаттылығын, ол үшін қасықтай қанымызды төгуге, осы егемендікті сақтап қалуға келешектегі ұрпақтардың маңызы өте зор. Сондықтан бұл жүргізіліп жатқан мәселе, бұл өзі тек қана бастау деуге болады. Өйткені бұндай мәселелер бұрын соңды көтерілген емес. Сондықтан ойлаймын, егер келешекте бұл мәселені негіз етіп, тиісті уақытында, кезінде, мерзімінде уағыздап отырса, ел жұртқа танымал етіп отырса, жастардың құлағына салып отырса, келешекте біздің егемендігіміздің, еркіндігіміздің негізгі қазығы бола ма деген үміттеміз. Расында рухани жаңғыру бағдарламасын халқымыз, соның ішінде әсіресе зиялы қауым өте үлкен серпіліспен, қуанышпен қабылдады. Жамбыл Омарұлы, сіз этнограф, тарихшысыз, сіз үшін қасиетті Қазақстан деген қандай ұғым білдіреді? Сіз үшін бұл бағдарлама несімен құнды? Мен үшін енді рухани жаңғыру соның ішінде қасиетті Қазақстан, сакральный Қазақстан ерекше әсер етеді. Біріншіден мен өзімнің айналысып жүрген тақырыбым ғылым, осы этнография, антропология, мәдени антропология деген осы бағыт. Екіншіден мен өзі сондай бір киені бір қасиет көретін, қастерлейтін ортада өстіп, ауылымыз солай болды. Бала кезімізден үйренгеніміз солай болды. Ана қарлығаш ұя салса, үйдің төбесіне ұя салушы еді бір қарлығаштың сол келіп жыл сайын қасиет көруші едік соны.
ой тосушы едік. Бір жас кезімізден бір Құран кітаптары болды қолымызда әкеміздің. Соны бір қасиет көріп, төргеліп қойып, соны қасиеттеп отырушы едік. Машқұрдың қолжазбалары болды, Шәкәрім қолжазбалары болды. Олардың барлықтарында бір қасиет көруші едік. Осындай ортада өскендікі болар, жаңағы қасиет деген мәселе, кие деген мәселеге біз қатты қараушы едік бала кезімізде. Кейін енді өсіп кеттік, барлығымыз жаңа ортадан айырылып қалдық та. Жалғыз мен емес, бүкіл мына біздің қазақстандықтарда бар мына этнографиялық орта кетіп қалды. Табалдырықтан төрге дейін бәрінде кие деп санаған. Бәрі киеді ғой. Отбасы кие, ошақ кие, оттама кие деген ұғымдар бар еді ғой. Біз содан кетіп қалдық та этнографиялық ортадан бір қол үзіп кеткен сияқтымыз. Рухани жаңғыру бізге сол жалғастыруға мүмкіндік береді, сабақтастыруға, өзіміздің сол негізімізбен. Біздің ата-бабаларымыз қаншама қиындықтан өтсе де, қаншама азаптан өтсе де, жаңағы кие ұғымын қастерлеп өтті ғой, көрдіңіз бе? Ал енді киемен қатар кесір деген ұғым бар. Кие, мына Шоқан Уәлиханов айтады, кие бар жерде кесір бар дейді. Екеуін қатар айтады. Киені енді жақсылық, кесірді жамандық есебінде қабылдаймыз ғой. Бірақ екеуін де бір арнайы зерттеу керек. Кие мен кесірді ырым мен тыйым сияқты. Ырым мен тыйым сияқты антропологиялық тұрғыдан бұларды зерттеу керек. Бір проблема бар, адамдарға жақындап кетсең, әке-шешеміз айтушы еді, кесір тиеді, алыс жүр. Жаңа жерде үйде айналма кесірі тиеді. Айналма кесірі тиеді деп жаңа жерде. Осы ұғымдар біз үшін бұл тек қана әдебиет арқылы емес, күнделікті өмірде қолданыста жүретін ұғымдар ғой. Әлі күн қанша жерден өркениетті болып кетейік, қанша жерден керемет бір әлемнің жаңағы жақсылықтарына еріп кетейік, технологиялық жақсылықтарына, бірақ ана негізден кетпеуіміз керек. Өйткені бұл біздің бала-шағамыз үшін, ұрпағымыз үшін аса қажетті дүние ғой деп ойлаймын. Рахмет. Расында бұл бағдарлама рухани өмірімізге үлкен серпіліс әкелді, санамызға үлкен серпіліс әкелді. Берік Әбдіғалиұлы, сіз белгілі саясаттанушысыз және осы ауқымды жобаның жетекшісіз. Бұл жоба сізге несімен құнды? Әрине, бұл бағдарламаның ең басты мақсаттары бүгінгі күнге арналғанда біздің өзіміздің ұлттық дәстүрімізді мемлекеттік деңгейге көтеріп отыр. Ең бастысы әрине бұл жаңа айтып жатқан қасиетті киелі ұғымдардың бүгінгі күні өзектілігі рухани құндылыққа байланысты. Өйткені елбасының мақаласындағы басты мақсат осы Қазақстанның қасиетті киелі жерлерін сол құндылықтарды қалпына келтіру, сол құндылықтар арқылы қоғамды тәрбиелеу, сол құндылықтар арқылы бізге сырттан келіп жатқан бізге бөтен құндылықтарға төтеп беру. Саяси мақсаттар қойылып отыр бұл жобаның алдында, біріншіден. Екіншіден, бұл әрине мынау бүгінгі біздің ұлттыққа біртұтастық саяси, тарихи сана сезім қалыптасуға, соның ішінде өзінің ұлттық бірегейлігімізді қалыптастыруға өз үлкен үлесін тигізеді деген жаңағы жоспар, үміт бар. Өйткені шын мәнінде қазақтың әрбір бүкіл аймақтағы қасиетті киелі жерлер бәріне ортақ болу керек. Батыстағы, шығыста, оңтүстік, солтүстік бәрі жерде. Сондықтан ертең насихаттаған кезде шын мәнінде қазақтың әрбір жері, тасы, суы, жаңа айтқан қасиетті деген ұғым, осы қазақ елінің, Қазақстан жерінің өзі қасиетті, мемлекеттің өзі біз үшін, әрбір азамат үшін қасиетті деген ұғымды осы дәстүрлер арқылы, дәстүрлік құндылықтар арқылы, нысандар арқылы жеткізу және тарихымызды, біз жобамызды бүкіл Қазақстанның, қазақ елдің тарихи кезеңдерін, ескерткіштерін қамтып отырмыз. Ол біз сақпыз, біз ғұмбыз, біз көк түрік, біз моңғолдар, бүкіл қандай мемлекеттер болды, соның бәрін біз мұрагеріміз, соның бәрі де біздің тарихымыз, біртұтастық, соның бәрі де бізге соларға байланыстылар бәрі де қасиетті. Өте жақсы. Расында жер су кие деп есептеген, тауды кие деп есептеген, тәу өткен. Сондықтан бұл бағдарламаның ауқымы да өте кең болса керек. Олжас, өзің жас буынның өкілісің, жалпы кие, қасиет, қастер деген ұғым қазіргі жастар үшін, соның ішінде өзің үшін қандай мән мағынаға ие? Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы осы туған жер немесе қасиетті Қазақстан жобасы бұл өте құнды дүние. Неге? Себебі қазіргі жастар үшін өзінің туған жерін білу маңызды дүние. Себебі жаһандану дәуіріндегі ақпараттар ағыны алмасқан уақытта әр адам өзінің туған жерінің тарихын білсе, оның қасиетін, киесін сезінсе, ол өзге де бір жат ағымдардың қатарына еріп кетуден оны сақтап тұрады. Иммунитет дейсіз ғой? Иә, ол ішкі иммунитет немесе бір қазық
мысалы енді түрлі жағдайлар болады ғой, мысалы ағаштарды өртейміз деген бір шықты, немесе қиратамыз деп жат ағымға еріп, ал ол өзінің туған жерінің қасиетін білген адам ер туған жеріне деп әрқашан біліп жүреді. Қайда жүрсе де, қай қиырға барса да, ол өзінің туған өлкесінің қасиетін сезінсе, ол демек өзінің қазақтығын да сақтайды. Осыдан келіп ұлттық код деген мәселе осы жерден шығатын секілді. Бәрекелді. Енді хабарымызды журналистердің арнайы дайындаған бейне материалдарымен жалғастырайық. Рухани жаңғыру аясындағы алтын мақсаттың бірі Қазақстанның киелі жерлер географиясы жасалды. Жалпыұлттық маңызы бар 100 нысан тізімделді. Сапырылысып шашау шықпас үшін әлгі 100 нысан 6 категорияға бөлінді. Біріншісі – ерекше қорғалатын табиғи мұра ескерткіштері. Бұған Ұлытаудағы Ақмешіт әулие биігі, Алтайдағы Мұзтау, Алатаудағы Хан Тәңірі, Шыңғыстаудың сыртындағы Қоңыр әулие өңірі сынды бірқатар орындар жатады. Екінші санатқа археологиялық және архитектуралық ескерткіштер кірген. Айталық, орта ғасырлық Бозоқ қалашығын, Есіктегі Сақ қорғаны мен Берел қорымын, Ақыртас бекінісі мен адамзат тарихындағы алтын нүкте Ботай қонысы, тағы басқаларды осы тізімнен табасыз. Ал енді Қойлық пен Жаркент, Сығанақ пен Шырақ Рабат, Сарайшық пен Сауран сынды орта ғасырлық ірі қалалар мен Қазақ хандығының астаналары өз алдына бір шоғыр. Жалпыұлттық маңызы бар нысандарға діни және ғибадат орындары атауымен 32 орын кірді. Басы Түркістандағы Ахмет Яссауи дүрбесінен басталып, Жошы Алашахандар кесенесімен жалғасып, Қарқаралыдағы Құнанбай Қажы мешітіне дейінгі талай жауһар осында тұр. Ақтөбедегі Қобыланды Батыр мемориалдық кешені, Қызылжардағы Абылайхан резиденциясы, Жидебайдағы Абай мен Шәкәрім кесенесі, Ахмет Байтұрсыновтың Алматыдағы үйі сынды тарихи тұлғаларға қатысты киелі 20 орын және бар. Сондай-ақ, саяси тарихи оқиғаларға байланысты әйгілі Аңырақай аңғарын, Бөкей ордасын, Алжир мемориалдық кешенін, Семей полигоны құрбандарына арналған өлімнен де күшті монументін, Астанадағы Мәңгілік ел салтанатты қақпасы сынды 15 орынды атауға болады. Айтпақшы, атаулы мақсат жөнімен Қазақстанның 8 қиыр 4 тарабын түгел шарлаған республикалық ғылыми экспедиция жергілікті маңызы бар тағы 500 нысанды белгілеген. Бірақ тізім осымен тоқтап қалмасы анық. Мұны бір ғана оңтүстік Қазақстан өздерінде бар киелі 1000 орынды нұсқағанынан аңғаруға болады. Арнайы орталық құрылды, жетекші болып тағайындалдыңыз, таяуда бір тізім дайындадыңыздар. Берік Әбдіғалиұлы, сіздер жұмысты неден бастадыңыздар, қалай бастадыңыздар, неге көбірек басымдық бердіңіздер? Мәдениет және спорт министрлігінің шешімімен осындай ұлттық музейдің жанында құрылды. Орталық жұмысында бірінші сараптамалық кеңес құрылды. Оған белгілі біздің ғалымдар, жаңағы қоғам қайраткерлері кіріп, бірінші жаңағы не кіреді, методикалық рекомендациялық нұсқалар жасалып, аймақтарға жіберілді. Біздің басты мақсат бұл жерде өзіміз қана бірінші рет жасалып жатқасын, әртүрлі зерттеулер болған, әрбір аймақ бойынша, ескерткіш бойынша, бірақ бір тұтас үлкен Қазақстанның картасы ретінде жасалмаған. Осыған байланысты біз жергілікті жердегі ғалымдар мен өлкетанушыларға, сол жердегі қоғам қайраткерлеріне, халықтың тарихын зерттеп жүрген азаматтардың жұмыс топтарын құрдық. Оған енді бізге негізген облыстық мұражайлар, мәдениет басқармалары, оқу орындарының негізінде құрылып, солар бізге ұсыныс берілді. Ең бірінші біз осы аймақтардағы ұсыныстарды, біздің ұсынысымыз бойынша, ұсыныс дегенде бұл ұғымның өзі де мысалға қасиетті киелі жерлер басында шын мәнінде әртүрлі түсініп жаттық. Өйткені бір киелі жерлерде бұл кішкене діни жақ ескерткіштер көп басым беріліп кетті. Бір жағынан ғалымдармен сөйлескенде ғалымдар көбінесе археологиялық ескерткіштерге басым беріліп жатты. Тарихи мәдени мұраларды. Әркім әр нәрсені ұсынып жатты. Сондықтан өзіміз бір ортақ Жамбыл Омашев біздің негізгі ғылыми кеңесшілеріміздің бірі шешім қабылдап, жаңағы бір нұсқаға келіп, соның тізімін құрдық алғашқы. Оны жаңағы 5-ке 6-ға бөлдік дегенде, шын мәніндегі бұл
жоба бір ғылыми жоба емес, ең бастысы бұл саяси немес, бұл жаңағы діни жоба емес, бұл саяси бір мәдени жоба, әлеуметтік жоба. Рухани құндылықтарды насихаттайтын. Бұл белгілі ескерткіштерді насихаттамаймыз. Бізге ең бастысы әрбір қасиетті деген жердің аңызы керек. Ол жай тас болсын, бір тал болсын, тау болсын, бір төбе болсын, бірақ оның аңызымен ол елге ықпал етеді. Аңызымен өзінің халық соны барып тағзым ететін жерлер. Әйтпесе оның көнелігі емес, оның архитектуралық бір әсемділігі емес, жаңағы өзінің халық соны қастерлейтін, халық баратын жерлер. Халықтың жүрегіндегі орны. Әрине, өйткені бұл бірінші жасалып жатса да, халық бұрыннан барып жүрген жерлерді түгелдедік бірінші. Бұрыннан бері өзім ешкім оларға айтпай-ақ, өздері барып тағзым етіп жүріп, жыл сайын барып жүрген жерлердің тізімін құруға тырыстық. Осындай тізім келгенде, талқылаған кезде шын мәнінде бір 600-ден астам тізім келді. Осы кеңесте отырғанда, талқылап отырғанда ұсыныс болды. Осыны біз жалпы ұлттық деп бір бөлшек жалпы ұлттық құндылықтарды насихаттайтын. Сол кезде қанша дегенде біздің тізіммен сараптаманың бір 90-нан астам болды. Соны 100 деп шешім қабылдаған, содан шықты да 100 деген. Бірақ оның ішінде 100 ғана нысан емес, 100 нысан және кешен. Кешен дегенде кейбір кешендер, кейбір көп нысандар кіреді. Жалпы ұлттық дегенде бүгінгі күні бізде 170-ге жуық нысан. Бірақ оны кешен деп атаймыз. Мысалы, Маңғыстау жер асты мешіттері, ол бір нысан. Ол жерде бірнешеуі бар, бір кешен. Ол жерде бірнеше нысандар бар. Әзірет Сұлтан мысалға бір кешен болып, ол жерде бірнеше нысандар бар. Сол сияқты сақ, жаңағы мынау қорғандар дейміз, бізде бірнешеуі Қазақстан, оны бір деп. Сондықтан бұны жалпы ұлттық деп, қалғандарын аймақтық деп тізім жасалып, соны бүгінгі күні 600-ға жуық нысан мен кешендердің зерттеліп, алғашқы тізімі жасалды. Жақсы, енді осы атауға да байланысты, мысалға сакралды Қазақстан, қасиетті Қазақстан, киелі Қазақстан деп әртүрлі айтылып жүр. Бұның айырмашылығы бар ма? Енді орысша сакральный Қазақстан деді, бұл бір жағынан ғылыми да ұғым бар, екінші жағынан философиялық тұрғыда қалады. Қазаққа келгенде, қазақ жаңағы ағаларымыз айтып өткен, бұл өте біздің дәстүрімізге жаңағы қатты сіңген. Бізде қасиетті де, қастерлі, және әулиелі, әруақты дейміз, киелі жерлерді бәрінің өзінің орны бар да. Сондықтан біздің жобамызда жаңағындай бір саяси әлеуметтік жоба болғасын, барлық объектілерін киелі деп атауға болмайды. Киелі деген орны бөлек. Жаңағы қастерлі, сонымен бір жалпылама азаматтық қорғында жаңағы қасиетті деп. Өйткені соған тоқталдық, сондықтан орталықтың аты да қасиетті, жобаның да қасиетті. Оның ішінде жаңағы бәрі бар. Жаңағы киелі жерлер де бар. Бірақ соның ішінде жаңағы қасіретті жерлер де бар. Мысалға, жаңағы мынау Алжир музейі. Алжир дейміз, мынау Алматының түбіндегі жаңалық, біздің барлық зиялы қауым жерлері. Мына жерде 37 жылдары атылып кеткен Долинка дейді, Қарағандыда қаншама біздің бауырларымыз, сол замандағы адамдан жатқан жерлер сынды қасіретті. Ол жерге барған кезде соларға еске салып, бәрі де осы жолда құрбан болып кеткен жерлер. Мысалға, ашаршылыққа арналған бір ортақ арналы Астанадағы ескерткіш, немесе Семей полигонының құрбандарына арналған ескерткіш. Сондай, бұл әрқашан біз бұны ұмытпауымыз керек. Осы еліміздің тәуелсіз жолында құрбан болғандардың жерлері деп, соны қасіретті жерлерді еске алу деп, сол біздің ол да бір қасиетті жерлердің тізіміне кіріп отыр мысалға. Әрине, енді бұрынғы бағзы тарихымызға үңілсек, отан үшін, жер үшін опат болған батырларға барып, шәйіт деп, әулие деп оларға халық тағзым еткен. Солай батырымыз әулиеге айналып отырған. Осы орайда бір сауал туындайды. Мысалға, жаңа тізімді айтып жатырсыз. Енді Қожа Ахмет Яссауи сияқты әлемге әйгілі біздің рухани тұғыр тұлғаларымыз да бар. Осы тізімге еніп жатқан. Сонымен қатар, енді көпшілікке беймәлім нысандар болуы мүмкін. Бұлардың барлығы бір категорияға кірген кезде араласып кетпей ме бұлар? Жаңа айтып отырмын, бізде ең бастысы ескерткіштер емес. Бұл жобаның ең бастысы ескерткіштер емес, жаңағы ең бастысы рухани құндылықтар. Қандай рухани құндылықтар? Әзірет Сұлтан ол бәрімізге, бүкіл әлемге аттақты, бірақ ол имандылықты тәрбиелейтін, мынау діни өзіміздің құндылықтарды насихаттайтын өте маңызды ескерткіш. Сонымен қатар мысалға біздің
біз арнайы өзіміздің ел билеушілерін де қосып отырмыз. Елді біріктіретін жатқан жерлері бар. Мынау енді тарихи тұлғалардан Жошы ханнан да алсақ та, кейінгі қазақ хандары, жаңағы сол Әзірет Сұлтанда жатқан Есім хан, Жәңгір хан, Абылай хан құндылықтары сол насихаттау. Сосын өзіміздің батырларымызды жоңғар соғысына қатысқан ерекше ерлік көрсетіп жатқан жерлер бар. Қабанбай, Райымбек, Есет батырлар, бұлардың солар арқылы ертең айтқанда біз олардың жаңағы жатқан жерін насихаттамаймыз. Біз солардың ерлігін насихаттаймыз. Солардың арқылы елге қызмет етуімін бір үлгі ретінде. Сонымен қатар 19 ғасырда ұлт азаттық көтеріліс батырларында жаңағы Есет Көтібар, Жанқожа батыр, Байзақ датқа, мысалға жалпы Кенесарының қозғалысы, Кенесарының батырлары, Ағыбай, Бұқарбай, кімнің жатқан жері бар, Баубек батырлар, жаңағы Жәуке батыр жатқан жерлері, Бопай ханым жаңағы қарындасы жатқан жерлері мысалға белгі отыр. Соларды, ең солар арқылы бұл жобаның басты мақсаты ертең тек қана тізім бітпейді, ол туралы ертең кинолар түсіріледі, кітаптар шығады, олар бәр жерде айтылады, соларды насихаттау. Міне ел үшін қаза болған, ел үшін қызмет еткен жерлер. Сол сияқты әрбір кезеңдегі тарихи тұлғалар, жаңағы Абай, Шоқан, Ыбырай өзіміз білетін. Одан басқа да жаңағы Алаш ретінде біздің құндылықтары, Байтұрсыновтың үйі, Семейдегі Әуезовтің үйі, Алашта тұрған, Оралдағы, Жымпитыдағы, олар арқылы біз Алаш орданы насихаттаймыз. Мыржақып Дулатовтың Торғайдағы мысалға жатқан жері. Сондай әрбір кезеңге байланысты. Қазақтың жаңағы ежелгі соң палеолиттен бастап, мысалға тас дәуірінен бастап, петроглифтерден, таңбалы тастан, терек дәуірінен бастап, бүгінгі күнгі мынау Астанадағы қазақ елі монументіне дейін әрбір кезеңді қамтуға тырыстық. Соның ішінде Алматы қаласындағы республика алаңы, ол да біздің 86 жылға арналған ескерткіш бар оқиғасында 80 желтоқсандағы. Сол бәрі бір тұтастық саяси сана сезім, бір тұтастық тарихи сана сезімді қалыптастыру үшін бәрін қамтуға тырыстық. Жаңа сіздің айтып отырған жаңа ғана Ахмет Яссауи енді ол үлкен дүние таным, ілім, ол сонымен бірге мысалы саяси орталықтар бар. Бәрі қатар қалай жүреді деп отырсыз ғой енді. Жаңа бастаған уақытында біз енді негізгілерін айқындау керек болды дағы, негізгілерін. Жаңағы Бекен айтқандай халықтың бірлігіне қызмет жасайтын. Жаңа белгілі ескерткіштермен бірге белгісіз ескерткіштер де жаңа кіріп жатыр. Соның ішінде бұрын бізде айтыла қоймаған, мәселен Бетбағдаладағы таңбалы тас. Қазақ хандығының әлгі алғашқы ту көтеретін жері, ант беретін жері, қазақ болдық деп сауын айтатын жері, сол Бетбағдада таңбалы тас жаңа 100-дің ішіне кіріп отыр. Бұл деген алғашқы рет. Ру тайпалардың таңбасы басылған жер ғой. 500 таңба салынған. Қазақ боламыз деген ел Алтын Орда ыдыраған уақытында енді біз енді ұлттық мемлекет құрамыз деп сол жерге жиналған ғой жаңа. Сондықтан да мен ойымша осындай ескерткіштердің бәрі жанады. Осы ненің арқасында, бағдарламаның арқасында. Сосын менің де ұсынысым болды, Екібастұздың жанында Ақкөл жайылма деген бір қасиетті жер бар. Көне заман ескерткіштер былай қатар келген, соңғы Шайбан ордасының ескерткіштері сол жерде. Соны кіргіздік. Содан кейін Балқашқа жетпей бір Бектауата деген бір қасиетті жер бар, Әулие Бектауата дейді. Ол да осы бағы жанып, осы тізімге кірді. Бектауата деген енді ішінде үлкен өңгөр бар, жанды үлкен сақ дәуірінің мұртты қорғандары бар, керемет жерлер. Киелі жер болады, киелі атау болады атақты, бірақ ешқандай аңыз жоқ. Ақмола облысы энциклопедиясын жасау барысында әлі жарияланған жоқ, бірақ жинап жатырмыз дүниені. 4-5 аудан бар бізде, тың аудандар дейтін, Вишневка, Аршалы, Шортанды деген жерлер. Сосын үшін Целиноград ауданында кіреді біздің. Целиноград ауданында Атбасарға шыға бере Покровка, Максимовка, Семеновка деген ауылдар бар. Әлі күнге дейін сол атауларын сақтап отырған. Бұрынғы ескі карталардан қарасақ, Бармақ Батыр ауылы, Қараменді Батыр ауылы, Жайнақ Батыр ауылдары. Жергілікті елге бардық енді, экспедиция жасап жаңа жерде ауылдарды аралап, бір адам біледі ме? Түк білмейді. Ешқандай ақпарат жоқ жаңа жерде. Қай заманда өмір сүрді, кім, қай рудың адам, оған да білмейді. Мына тың аудандарында қатты өзгеріс болған ғой, халықтың демографиясында өзгеріс. Жадынан ұмытылып кеткен. Шығып кеткен. Тұр, Жолымбет деген атау мәселен. Үлкен лагерь болған екен Жолымбет. Менің де ата-бабаларым кезінде сол жақта болған екен. Жолымбеттің кім екенін білмейді. Енді зерттеу жүргізіп жатырмыз жаңағы анықтап, қай заман бұл,
батырлар ол халыққа неге ат сақталды? Еңбек сіңген болып отыр ғой енді ар жағында. Рахмет, бізде Алматыда арнайы келген қонағымыз бар. Өткен жылдары география институтының шығарған еңбегі мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Үлкен карта жасадыңыздар. Соның ішінде қазақтың қасиетті жерлері, киелі жерлері енген бе? Жалпы география институты бұл осы тақырыпқа қалай қарайды? Қазіргі кезде осы қасиетті Қазақстан жобасында жұмыс істеп келе жатқан Қазақстанның белгілі тарихшылары, археологтары және басқа да осы саланың мамандарының барлығы өздерінің зерттеулерін көрсеткен. Осы карталарды пайдалана отырып, әрине осы қасиетті Қазақстан аясындағы зерттеулерді толықтыра түсуге болады. Яғни осы зерттеудің нәтижесінде біз қандай да бір осы сакралдық маңызға ие ақпараттар базасын жасасақ, ертеңгі күні халық онымен жаңағы танысқаннан кейін соны осы құбылысты, осы тылсым дүниені барып танысам екен, білсем екен деген қызығушылық туады. Яғни туристердің ағымы көбейе түседі. Олжас, жақында Монғолия жеріне барып қайттың. Жалпы көптеген экспедициялар ұйымдастырып жатырсыздар. Өзің басқарып отырған портал, тарихи порталда осы бағдарлама аясында көптеген жұмыстар атқарып жатыр. Жалпы осы экспедициялардан не түйіп отырсың? Жастардың бұған қызығушылығы қалай? Қазақстан тарих порталы ел ішінде және елден тысқары жерлерде жиі экспедиция ұйымдастырамыз. Оның ішінде халықаралық түркі академиясымен бірлесіп, қасиетті Қазақстан орталығымен бірлесе отырып қаншама сапарларға шықтық. Өзіңіз байқағандай біз Моңғол жеріне барып қайттық. Ол жерде біздің сіз айтқандай көптеген көне тарихи орындар бар. 200 мыңға жуық қазақ қандастарымыз мекендейді. Біз ол жерде бір байқағанымыз, қазақтың қай жерде мазар қалса, сол жер қазақ үшін киелі болып саналады. Ол шекара жоқ қазақ үшін, қазақтың қасиетті жерлерінде. Сонда біз Тоныкөктің ескерткішін көрдік. Сондағы қазақ ағайындардың тұрмыс тіршілігімен таныстық. Бастысы біздің қазақ ежелден табиғатпен біте қайнасып, киені түсіне біледі. Өткен жолы Ресейге бардық. Мысалы, Ресейдің Астрахан облысында Құрманғазы бабамыздың басына бардық. Ол ескерткіш Ресей аймағында жатса да, орта есеппен жылына 25 мың турист келеді екен. Ол туристер тек қана Қазақстаннан емес, Әзірбайжан, Иран, Ресейдің өзінен келіп тәу етеді. Сондағы айта кететін жайт, бұл өте қазақ үшін, еліміз үшін маңызды. Ал енді ондай экспедицияға жиі шыққан кезде біз осыны e-history порталына саламыз. Сол кезде оның қаралымы өте жоғары артады. Себебі халыққа, мысалы, жастар үшін, оқушылар үшін, оқырмандар үшін ондай жерлердің тарихи маңызы өте зор. Мысалы, енді бүгін Жамбыл ағайымыз жазып отыр қаншама мақалалар біздің порталға. Ол кезде мына әлеуметтік желілерде таралымы артып кетеді бірден. Оны мысалы жаңағы әлеуметтік желідегі, интернеттегі көрсеткіш бойынша қараған кезде түрлі алыс-жақын шетелден қарап отырады. Тіпті Бразилиядан жазатын оқырмандарымыз бар. Сіздердің ағылшыншаларыңызды оқып отырамыз. Жалғасы қайда болады? Мұнан неге былай болады деп кері байланыс беріп отырамыз. Мысалы, Молдовия, Румыниядан ғалымдар хабарласады. Осындай, мысалы, Тоқсоба дейтін жер атауын таптық. Тағы да қандай бізге қосатын үлестеріңіз бар, ақпарат алмасайық деп. Сондықтан бұндай жоба жалғасын тапса, әрбір әлеуметтік желі қолданушысы, интернет пайдаланушысы оны қызға оқыры сөзсіз. Расында жаңа экспедициялардың маңызы туралы жақсы айтып кеттің. Жамбыл Омарұлы, университеттерде мына кеңестік кезеңде қалған қалыптасқан бір жақсы дәстүр бар еді. Әлкей Хақанұлы мысалға жанына шәкірттерін алып, мына каникулдардың кезінде, жазғы демалыстардың кезінде ел аралайды екен. Сол сияқты этнографтар, фольклор ғалымдар мысалға ел аралап аңыздар жинайтын еді. Қазір осы университет қаншалықты жолға қойылған? Енді Әлекең деңгейінде жұмыс жүргізіліп жатыр деп айта алмаймын. Бізде мына археология өз бетімен, этнография өз бетімен, фольклортану өз бетімен деген сияқты жеке-жеке кетіп қалдық. Бұл біздің, менің ойымша, біздің ғылымымызға үлкен зиян. Негізден бұлардың бәрі де тарихшы болу керек қой. Ең алдымен тарихшы болу керек. Ал енді археология, этнографияны құрал есебінде зерттеу әдістерін пайдалану керек. Әлекең былай үлкен кешенді адам болды дағы, жан-жақты қатар алып жүрді. Сондықтан бізде кейде мына фольклоршылар бірдеме жинайды, этнографтар бір бөлек жинайды. Археологтар қазады, сөйтіп
жүрміз. Ал студенттер осы жұмысқа тартылып жатыр ма? Тартылады. Бірақ мысалы қазып жатқан жердің аңызын да жинау керек қой. Аңызын. Сол жердегі тарихи оқиғаларды, сол жердегі тарихи үлкен тұлғаларды деген сияқты. Мұны осы жағынан біз бір кешенділікті кіргізе алмай жатырмыз. Мен биыл мына филология факультетімен бір проектім бар. Бірге жұмыс жасап, ескі жырларды, біз тарихшылар, этнографтар тарихи жағынан, ол кісілер фольклорлық жағынан зерттеп көрсек деп ойлаймыз енді. Болашақта баяғыда тарих филология факультеттері болатын, жаңағы жерде тарих филология. Сол сияқты бір болмаса да жақын жұмыс жасау керек болып тұр. Енді өз бетімізбен кез келген жерде енді мен бір жағынан жаңа орталықтың адам есебінде, бір жағынан өзім этнограф есебінде кез келген жерде бір жұмыс жүргізіп отырамын. Осы жақында Қызылордада бір конференцияға бардық, сосын жігіттерден бір көлік алып Сарысудың бойында бір екі ескерткішті көріп келдім. Бәке өткен жол. Біреу Белең-ана, әулие Белең-ана дейді. Бұл енді соны орта ғасырлардан бері келе жатқан ескерткіш. Енді құлап жатыр, шашылып жатыр, қирап жатыр. Бірақ дегенмен әулие жер елдің барлық әулие деп біледі. Бірақ енді бетбағдала болғандықтан көп адам бара қоймайды. Екінші содан 30 шақырым тіпті бетбағдалаға кіріп кетеді екен Алатағы әулие деген жер. Бұл орта ғасырлық жазбаларда кездеседі. Абдуллах намада кездеседі, Зафар намада кездесетін ескерткіштер. Мен ойымша, мен профессионал тарихшылардың ішіне бір шет бардым деп ойлаймын жаңағы жерлерге. Өйткені ешқандай жарияланым жоқ. Олжастарға порталға жариялап едік, бірден маған телефон соғушылар, хабарласушылар көп болып кетті. Барғысы келетіндер соған. Мен осы сияқты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Демек, әлі де біздің ғалымдарымыздың бармаған, жетпеген жерлері әлі де жеткілікті деп айтуға болады ғой. Толып жатыр. Рахмет. Енді бүгінгі әңгімемізді шағын бейне сюжеттен кейін жалғастырсақ. Қазақстанның қасиетті жерлері еліміздегі туристік дүмпуге де ықпал ете алса құп. Ол үшін әрине атқарылар шаруа шаш етектен. Айталық, Батыс Қазақстандағы бүкіл ортасы мәдени мұра бағдарламасы аясында толық қалыпқа келген. Іші мен сырты бірдей 19 ғасырға тән тарихи архитектуралық көркімен көз тартады. Арнайы қыдырыстап барушылар көп. Тек өткен жылдың өзінде 18 000 турист қабылдапты. Қонақтар саны бұдан 2 есе көп болар ма еді, егер Орал мен екі арада сапалы жол болғанда. Әрі облыс орталығынан 550 шақырым шалғайда жатыр. Сол себепті жергілікті әкімдіктің әуе жолын реттесек деген жоспары бар көрінеді. Қазіргі уақытта біздер Сайхин ауылының маңынан және Хан Ордасы ауылы маңынан 120 гектардан манағы жерді рәсімдеп жатыр. Сол екі жерде аэродром салуға, себебі мен мана айтып кеттім, біздің Хан Ордасы ауылындағы мұражай кешені 100 сакралдық манағы тізілімге кірді, енгізілген жер. Сондықтан олай болғасын жерде халық одан да көп келеді танысуға, манағы сол мұражайдың жұмысымен, жәдігерлермен танысуға. Сондықтан оларға да, мына келген қонақтарымызға да авиа қатынас мен тиімді деп ойлаймын. Ғашықтық символына айналған қозы көрпеш пен Баян Сұлудың мазары қадым заман ескерткіші. Кесенені 10 ғасырға жатқызады тарихшылар. Ал мызғымай, мүжілмей тұруы геометриялық дәлдікпен салынғанда болса керек. Қозы мен Баянның махаббат хикаясы қос ғашықтың мазарын бір көруге талай саяхатшыны ынтықтырары анық. Бірақ тағы да сол жолдың жұтаңдығы мен инфраструктураның жоқтығы қол байлау. Оның айналасында күні бүгінге шейін ел дамылдап тұратын, дем алатын, бұлаштыққан уақытта келген келушілер бұлаштықта тамақтанатын, орын деген сияқты, түсіп аттанатын жерлер деген сияқты нәрселердің барлығы жасалу керек. Міне бұл жағдай етқанықта бұл әлі шейін кемшін дүние болып есептеледі. Қасиетті орындарды қорғылатын тағы бір кілтипан қыдырып барушының этикадан жұрдайлығы. Қараңызшы, мұна тұрған еңлік кебек үңгірі деп кім атайды? Қос мұңлықтың аты жөні қазіргі ғашықтар қалдырған Шимай Шатпақтың тасасында қалған бір кем дүние. Бір ретке келуі тиіс мәселе жұрттың осындай жатқылықтан арылуы болып тұр. Келесі сөз кезегін Алматыдағы әріптестерімізге берсек. Камшат Баратқызы, өзіңіз осындай киелі қастерлі жерге соңғы рет қашан бардыңыз? Сонымен қатар өзіңіз қызмет атқаратын география институты осы туризмді дамытуға байланысты қандай нақты жобалар қолға алып отыр? Сол төңірегінде айтып берсеңіз. Соңғы рет осы биыл біздің география институты Маңғыстау облысының табиғи ресурстар және табиғатты реттеу басқармасымен бірлесе отырып
осы Маңғыстаудың ерекше бірегей табиғи нысандарының тізімін жасап, олардың туристік әлеуетіне баға беру бойынша жұмыс жасады. Ал География институтының туризмді дамыту бойынша жүргізіп жатқан жұмыстарына келер болсақ, негізінен мынау біздің бірнеше бағытты қазіргі кезде жұмыс атқарып келеміз. Оның бірі экологиялық туризмді дамыту, соның ғылыми теориялық негіздерін зерттеу. Екіншісі туризмдегі картография. Оның ішінде жоғарыда айтып өткендей, мынау интерактивті карталар жасау қолға алынуда қазіргі кезде қарқынды түрде. Сондай-ақ ендігі алатын бағытымыз біздің бүкіл Қазақстанның туристік нысандарының тізімін жасау. Себебі туризмді дамыту үшін біз қолда бар ресурстарымызды анықтап алу керек. Одан кейін оның туристік әлеуетіне баға беру керек. Содан кейін ғана біз реттелген түрдегі туризмді дамыта аламыз. Осы саланы қолға алып, қазіргі күнде осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Рахмет, қызметтеріңізге табыс тілейміз. Жаңа бейнесюжеттен көрдік, көптеген киелі жерлер қорғауға мұқтаж екен. Тіпті өзіміз жиі барып жүрген Бурабайдағы ескерткіштерде көреміз. Бұл жерде пәленше болған, бұл жерде түгенше болған деген тастағы неше түрлі жазулар бар. Енді осы рухани, тарихи, мәдени ескерткіштерімізді қорғау жөнінде қандай жұмыстар атқарылмақ? Берік Әбдіғалиұлы. Бұл ең басты тәрбие жұмысы ғой. Бұл бүкіл Қазақстан ескерткішін бүкіл ел болып қорғамаса, оны бір мекеме, бір министрлік, инспекция жасай алмайды. Оның бәрін артынан қарап адам қою деген мүмкін емес. Сондықтан ең бастысы бұл әсіресе қасиетті жерлер дегенде ол белгілі бір табу болады, шектеу болады. Барудың тәртібі бар, қалай киініп барып, қалай тағзым етіп барудың тәртібі бар. Сол сияқты әрбір қасиетті жерлердің халықтың дәстүрінде болса, ол мәдениетке байланысты ғой. Ол жаңағы мынау жастар, көбінесе жастар, жаңағы ересектері де бар. Бұл өзіміздің жерімізді қастерлемеу, құрметтемеу, ескерткіштерімізді құрметтемеу, бір жалған бір атақ па білмеймін атын жазу деген, бұл осы мынау мәдениетімізді дамытуда осында тәлім-тәрбиелік жұмыстарымызды көбейтсек, сонда ғана қоғамның өзін дайындау керек. Ең бастысы жаңа айтылып кетті, әрине туризм. Туризм дегенде бізде мына қасиетті жерлерді аралайтын арнайы туризм жобасы, елбасының мақаласында көрсетілген мәдени ағартушылық, тәлім-тәрбиелік туризм дамыту. Бұл ертең картасы, мысалы, бүгінгі күні біздің орталық география институтымен де ақылдасып, басқа да мамандармен ақылдасып, тізім жасалып жатыр. Оның бәрі картаға енгізіледі. Осы жылдың аяғына дейін интерактивті картаның алғашқы нұсқасы болады. Сондықтан сол бойынша болашақта туристік жолдарды да дамыту бағдарламасы жасалынып жатыр. Осының арасында жаңа барғанда біз жек қана барып көріп келуге емес, барғанда соның тарихын білу, аңызын білу, неге қасиетті. Әрбір тізімге келген ескерткіш несімен қасиетті, несімен киелігі, не соған сұрақ жауап беру керек. Сол картаның өзі соған сұрақ жауап беру керек. Үш тілде болады, қазір республикалық, кейін басқа аймақтық ескерткіштерде үш тілге жасалынады. Шетелде барымыз аралаймыз ғой. Әзербайжанда Қобустан деген жер бар. Біздегі Таңбалы тас сияқты. Жанында үлкен музей бар. Жұрттың бар оған ағылып барады. Немесе Түркиядағы үлкен осы қастерлі жерінде, кез келген жеріне барсаңыз музей тұрады. Қытайда да солай. Енді бізде музеймен осы мәселе қалай үйлесімді жұмыс істеп жатыр? Осыған байланысты бір қосарым. Шынымен де биылдан бастап осы бағдарларға байланысты Мәдениет спорт министрлігі шешім қабылданып, визит орталықтар, визит центр дегендер биылдың өзінде 4 визит ендігі жылға соғуға жоспарланып жатыр. Ол Тамғалы тасты, Алматы облысындағы петроглифтерге байланысты, екіншісі Ұлытауда, сосын мынау осы жердегі Ботай ескерткішіне байланысты, сосын Сарайшыққа байланысты. Биылдың өзінде
жаңа бүкіл құжаттарын дайындап, ендігі жылы осы 4 жерде музей, ол визит центр деген бір жағынан музейі бар, екінші жағынан келген туристерге арнайы инфрақұрылымдар жаңағы демалатын келіп туристердің жаңағы сосын арнайы қорғау үшін қызметкерлер туристер бәрін Петроглиф мысалы Тамғауылды көрсетіп Ұлытау үлкен бір жағынан сол жерге де көмек, екінші жағынан барған туристерлерге бәр жағдайын қонам десе қонып қалады, тамақ ішемін десе тамағы бар, музей десе музейі бар, қызметкері бар. Біз бәріміз шетелге барғанда не үшін барамыз? Бірінші біз олардың аңызына алданып қаламыз. Олар бірінші аңыз дейді, немесе заманауи тілде пиар дейді. Мысалы Италия десе Верона қаласын Ромео и Джульеттаны айтады. Немесе қазір соңғы кездері жылына 6 миллион турист қабылдап отырған Грузия. Олар Құрбан сайттың Али мен Ниносын айналдырып жарнамалайды, жер жаһанға бірінші аңызын таратады, интернетте насихаттайды. Романын шығарып, оны аударды қаншама тілдерге. Иә, Құрбан сайт шамамен 70 миллионға жуық тиражбен шықты осы уақытқа дейін. Оның заманауи түрде бір екі темірді әкеліп ескерткішін жасады. Оған бәріміз бар тамашалайды, суретін салады. Ал бізде бәрі бар. Оның заманауи емес, көне заман қалпында қалған. Жаңа өзіңіз Моңғолияны айтып өттіңіз. Моңғолияда ешқандай жағдай жоқ, бірақ халық барады. Себебі оны Шыңғыс ханның аңызына сүйенеді. Одан кейін қонақ үй инфраструктура болмаса да палаткада жатып, айдалада соның өзін қызық көреді. Заманауи тілде пиар мамандар айтады, тауарыңды жарнамалаған кезде оның бірінші пиарын жаса дейді. Брендке айналдыру, бұны мысалға әлемдік қауымдастыққа жеткізу. Жаңа Құрбан сайтты жақсы айтып кеттіңіз. Мысалға Стамбулға барғандар Орхан Памуктың кейіпкерлері тұрған пәтер екен деп барады. Ал енді бізде Мұхтар Әуезовтің кейіпкерлері, тіпті Мұхтар Әуезовтің өзінің тұрған жерлері, мысалға осылардың барлығын туризмге айналдыруға болмай ма? Болады ғой, әрине болады. Бізде жаңа Олжас бастады ғой әңгімені. Толып жатқан мынау еуразиялық үлкен ескерткіштер бар да, шын айтқанда маңызды еуразиялық. Шыңғыс хан демесек те, саған мысалы Жошы хан ескерткіші. Неге қызықтырмайды келетін адамды? Әрине қызықтырады. Бір жағынан қасиетті ескерткіш, киелі ескерткіш, жалпы Ұлытау маңайының ескерткіші, соның ішінде Жошы. Былай айналдыруға күнетті, пиар жасауға. Қазір енді техниканың мүмкіндіктері көп қой. Біз әртүрлі құралдарды пайдалану керек. Тек қана мақалалар емес, мәселен, бір анимациялық фильмдер, қысқаша анимациялық фильмдер, әрбір ескерткіш балаларды қызықтыратын, жаңа жерде суларды тартатын. Елмесе ана Таңбалы тас, ана Бетбақдалада, әрине ол жерге барып енді визит центр сала қоймассың, бірақ дегенмен соған да баратын туристер табылады ғой, егерде жаңағы таңбаларды әдемілеп көрсетіп, бір анимациялық болмаса бір сондай бір дүниелер жасап қойса. Шетелдіктерге жалпы туризмді дамытуға қатысты үлкен аңызы бар жерлер бізде интернетте молынан қамтылған ба? Интернетте осыған байланысты мәліметтер жеткілікті ме? Бізде бұл жерде интернетте қазақ тілінде өте мәлімет көп, орысшада да өте көп. Енді бірақ өкінішке орай ағылшын немесе түрік, араб, қытай тілдеріне басымдық беру керек секілді. Себебі жаңа айтып өттім, көршілес өзбек ағайындарға да көңіл бөлу керек. Олардың саны 30 миллионнан асып отыр. Интернеттегі одан кейін мысалы әлемдік лайв журнал дейді. Онан бөлек түрлі блог платформалары бар. Сол жерге біз көбірек жұмыс жасауымыз керек. Қасиетті қастерлі Қазақстан жобасы біз бүкіл халықтық, жалпы халықтық жоба деп айтып жатырмыз. Енді осыны бүкіл халықтық сипат алу үшін, бұқаралық сипат алу үшін, әрбір қоғамның мүшесі талқылау үшін не істеу керек тағы да? Жалпы енді ең бірінші қызығушылық туғызды ғой. Бүгінгі күні біз мысалға тек қана тарихшылар немесе тарихпен қызығатын адамдар емес, бәрібір жаңа өздеріңіз айтқандай туристер болсын, туристік сол жерге бару үшін бір қызығушылық тумаса, олар бармайды ол жерге. Сондықтан тарихымызды мынау аңызымен жеткізу. Әрбір жаңа біздің осы қасиетті Қазақстан жобасына кіріп жатқан ескерткіштер аңызымен мықты деп жатырмыз. Сол аңыз арқылы біз тарихымызды жеткіземіз. Мынандай тарихы бар, мынандай. Ол жай барып бір ескерткішті көрмейді, соның аңызын білгенде біреуге ертегі сияқты, бірақ өткеніміздің бәрі тарих болғасын, жастарға да, балаларға да қызығушылық, үлкен тәлімдік тәрбиелік маңызы бар. Сондықтан ең бірінші жаңағы мотивация керек былайша айтқанда. Осы барлық мәдениетке иелік жасап отырғанымыз бүгінгі қазақ халқының өз елі мен өз жерінде 40 ғасырлық тарихы бар екен. Және бүгінгі мен қазақпын деген азаматшаның дене құрылысының 1/3 үлесі бұдан 4000-5000 жыл еліміз бен жерімізді мекен еткен ата бабаларымыздың ерекшеліктері сақталып қалған екен. Міне осында уағыздай берейік те, бұл мидай дала болмаған, сырттан келіп ешкім бұл мәдениетті көтермеген. Бұл қазақтың бабаларының, өйткені оның өзінің бүкіл денесінде, морфологиясы, физиологиясында, генетикасында қалған ескерткіштері де бар екен.
тірі жанда. Міне осында құлақ қағыс қылса, егер ертең туризмдерге ойлансын, ал енді біздің Евразия өңірінде 40 ғасыр тарихы бар деген осындай нақтылы биологиялық, генетикалық еңбектер жоқ. Құдай қалап, әйтеуір бізде бұл еңбек болды. Біздің де өмірімізді Құдай осындай ұзартып, осыны жазып, жарқып шығаруға мүмкіншілік тудырды. Сондықтан осы жағында еске алыңыздар. Рахмет. Ол жастардың арасында жалпы сипат алу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Енді айтады ғой, әлемді өзгерткің келсе өзіңнен баста деп. Ол үшін әр жас өзінен бастау керек. Әр қазақтың түбі ауылда жатыр. Ауылына барған кезде сол жердегі тарихи қасиетті орындарды барып, жоқ дегенде суретке түсіріп, замандастарына көрсетіп, міне біздің елде мынандай бар, менің туған жерімнің тарихы осындай деп айтып отырса, оның өзі өте үлкен көмек. Қадірлі қонақтар, жақсы әңгіме өрбіген сияқты, студиямызға келіп, осындай мәнді, мазмұнды әңгіме айтқандарыңыз үшін баршаңызға алғыс айтамыз. Өткенін білмеген, болашағын болжай алмайды деген ұлағатты сөз бар. Олай болса, тарихымызды түгендеп, келешекке нық қадам басайық. Сіздер болашаққа бағдар хабарын көрдіңіздер. Келесі аптада жүздескенше аман сау болайық.